Қанша минут қалды дейсің? Санап отыр ғой, секунд санап отыр ғой. Енді ауыз ашатын уақытты білу керек қой, Зухра ханым. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ішінде отыр енді. Бірақ Бексұлтанның алдына дұрыс болғандай көп тамақ қоймапты. Дұрыс қылыпсыздар. Әйтпесе дастархан кәдімгі жайпалып кететін. Ас болсын заранее. Ас болсын сізге де. Ұстаған оразаң қабыл Тырнақты болсын. қарасаңшы, тырнақты. Оны көрсетуге болмайды. Тамақты шұқып жейін деп специально істеп келгенсің ба? Вилка, вилка ғой. Общий Бексұлтан оқи ма? Ал екінші тамағымыз келді, қуырдақ та келіп жетті. Неғып сен менің сторисыма қарап отырсың телміріп? Мені түсіріп қала ма деп үміттеніп отыр е өзі, а? Сіздің сторисіңізге түсу арман ғой, Зухра. Мә, не дейді? Арман ғой. Ас болсын, ас болсын. 2 апта армандап. Досанды неге? Құрметті достар, ауыз ашып болдық. Мен бағанадан бері үндемей отырмын. Мына Зухра ханымның жеген тамағын қараңыздаршы. Бағанадан бері үндемей Ол отырмын. мен тарелкам емес, ол Бексұлтандікі. Мынаның бәрін Зухра ханым жеп, пустой тарелкасының Мә, бәрі. өтірік алдап жатырмын. Енді ер азамат болғаннан кейін жаңадан бері үндемей отырмын. Мына жақта Айкүміс, біздің красотка, бетін таппай Кім қалыпты. кім бар десеңіздер, Айкүміс. в общем, халқымның бәрі бар ғой. Мына жерде Мейірім жанымка. О, о, о. Біздің үміткерлермен жұмыс жасайтын редакторымыз, үміткерлер. Иә, Индираны күшті бір ракурс, әдемі видеоға түсірген ғой, білмеймін, енді неге түспей. Курицамен ба? Шай құйып жібересіздер ма? Окорочканы а деп жеп отырған. Бектан, ыстық шай құйып жіберші. Менде емес шай. О да ыстық емес, о да. Астарың дәмді болсын, ұстаған оразаларың қабыл болсын, достар. Уху. Мен пока Ниеттер қабыл болсын. Мына жерде барлығы жеп жатыр енді. Бексұлтан риза өзі, өте. По-чимкентски қояды ғой, кішкене. Ақтөре. Үйсенім. Саған кішкене құйдым. Иә ма? Сестренка қасымызда. Досанмен жұп болып кетсе екен, қуаныштымын мен шын. Айтты ғой, мен бой мойға қарамаймын деді ғой негізі. Досанды неге қасына Бойға отырғызып? қарамаймын деді. Тамағын қараңыздаршы. Бағанадан бері үндемей. Ол мен тарелкам емес, ол Бексұлтандікі. Мынаның бәрін Зухра ханым жеп, пустой тарелкасының Мә, бәрі. өтірік алдап жатырмын. Енді Вообще ер ұят азамат деген. болғаннан кейін жаңадан бері үндемей отырмын. Мына жақта Айкүміс, біздің красотка, бетін ашшы, Айкүміс, пожалуйста, бағана видео түспей қалыпты. Ай. Мен, в общем, бәрі ат.